Өткен жылдың жаз мезгілінде Руслан Бердіматов алғашқы бейнебаян жарыққа шығарған еді. Одан бері әнші үнсіз қалды. Сөйтсек Руслан ұзақ уақыт бойы жұмыс істеп қаржы жинапты. Нужны были деньги там записать голос. Дауыс жазу үшін қаржы қажет болды. Соған ақша жинадым. Түрлі сахналарда ән айттым. Даяшы болып та қызмет атқардым. Соңында дегеніме жетіп бейнебаян түсірдім. Поработал официантом. Алайда даяшы болып Руслан көп жүрмеген көрінеді. Вообще я не хотел работать. Негізінде даяшы болып жұмыс істегім келмеген. Досым мейрамхана ашып, маған ақша тапқың келеді ма деді. Мен келісе кеттім. Сонымен 3 күн қызмет атқардым. 3 күн бойы жинаған қаржысына Бердіматов Дубайға барып бейнебаян түсіріп қайтты. Алайда оны жалғыз емес, шетелдік әнші Анастасия Сие есімді арумен бірге орындаған. Ән махаббат жайында Love Me деп аталады. Ол ағылшын тілінде жарық көреді. Екеумізден қызықты дуэт шыққалы тұрған секілді. Аталмыш туынды жуық арада жарыққа шығып қалады дейді әншінің өзі. Мұнымен Руслан тоқтап қалмақ емес. Алдағы уақытта фильмнің соңы атты әнінде таспаламақ. Ендеше асыға күтеміз.